Қияметке жақын даджал келеді. Даджал деген біздің қазақша тажал деп айтамыз. Оны бір нәрсенің апатын тажал дейміз ғой. Даджал деген кісі келеді. Ол адам баласы. Жұрттар оны да бір хайуан, оны да бір жануар деп айтатын шығар. Жоқ. Ол кәдімгі адам, әкеден, шешеден туылған кісі. Бірақ өте керемет сиқыршы болады. Ол сиқыршылығынан соншалықты мықтылығы енді қанша жыл дамиды, өседі, өркендейді. Бір белгілі бір сәтке келгенінде бүкіл әлемге өзін құдаймын деп жариялайтын кез келеді. Әлгі адам. Ол кісінің белгісі маңдайында кәпір деген жазуы болады. Арабшада кәпір деген сөз жазсаңыз 666 деген сан шығады. Кәф, алтының бір құйрығымен несі, фә, теріс қарап қылған 6, сосын р тағы да 6. Жаңағыдегі сол 666, 3 рет 6 шығады. Кәпір деген маңдайында жазуы болады, және оң көзі соқыр болады. Оң көзінің соқырлығы сол жүзім сияқты шығып тұрады. Шошайып. Көзі істемейді, шошайып қалған, әйтеуір көзі жоқ, жүзім сияқты әйтеуір шошайып қалған бір нәрсе болады. Бір көзі көрмейтін болады. Ол неден көрмейтіні Құдай біледі, сөйтіп жаратылған ба, туысынан немесе мүмкін ортада өмір сүріп жүріп көзін жарақаттап алды, әйтеуір сондай бір көзі соқыр болады. Маңдайында кәпір деген жазу болады. Өзі керемет сиқыршы болады. Өткен жерінде кәдімгі желдей есіп өтеді деп айтады. 40 күнде бүкіл әлемді бағындырады дейді. Оның алғашқы күні 1 жылдай, екінші күні 1 айдай, үшінші күні 1 аптадай өтеді. Қалған күндері күн сияқты өтіп кетеді дейді. Және ол кісі бір жерге барса, өліктің басын сипаса, өлік қайтадан тіріліп сөйлейтін болады дейді. Жұрт сол үшін оған Құдай деп сенеді дейді. Және кімде-кім оған ерсе, әрдайым байлықта, патшалықта жүргендей рахаттанып жүретін болады дейді. Сол үшін кімде-кім дүниеге иманын сататын болса, жаңағыдегі дүниеге өзінің дінін, өзінің сенімін сататын болса, солардың барлығы осы кісінің артынан еріп кететін болады. Сондай бір қиын қыстаулар болады. Бірақ күндер келіп Иса алейхиссалам түседі. Иса алейхиссалам түседі. Сөйтіп түсе салсымен әлгі дұшпанның соңынан қуады. Сөйтіп тажалды өлтіреді. Бұл қанша уақиға, қанша уақытта болатынын білмеймін. Мүмкін арасы жылдап болар, айлап болар, мүмкін күндеп болар, мүмкін сағаттарда бітер. Бірақ Иса алейхиссалам сол дұшпанды өлтіреді. Яжуж мәжуж деген уақиға болады. Дажал өле салысыменен жеңіске жеттік деп қуанып тұрған Исаға хабар келеді. Ей Иса алейхиссалам, мұсылмандарды алда Тұр тауына қарай қаш. Бір хадистерде айтады, мұсылмандардың барлығы қамалдарға, бекіністерге бекініп алып жатады. Қалған халықтың барлығын қырып бітіреді дейді. Жер бетіндегі жануар біткеннің бәрін жеп бітіреді. Әлгі халық дейді. Бүкіл жан жақтан келеді дейді. Осындай хадистердің барлығы Сахи Бұхариде, Муслимда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан келген хабарлар екен.